Ағайын туған армысың, төрт көзің түгел бармысың? Шәугімі шоқтан түспеген, қазаны оттан түспеген. Қайда барасыздар десе, тойға барам деген қазағымнан айналдым. Қай жердегі той екен десе, Шым қаланың төрінде, Орта жүз Қоңырат Қира елінде, Жолдасбековтер әулетіндегі Қаңылбай атамның шөбересінің бесік тойына келдім деген қазағымнан айналдым. Қош келдіңіздер! Мінекей, біріңізге ат жіберіп, біріңізге хат жіберіп, ең жақындарын, игі жақсыларын, ағайын туыс бауырды, мінекей, төргештен шыққан құдалар тағы да той төрінен табылып, немерелеріңіздің бесік тойы, тұсаукесер тойы құтты болсын. Мінекей, ала күшік елі, тойларыңыз тойға ұласып, былтыр ғана қыздарыңызды кішкентай ғана аппақ келін етіп ұзатқан едіңіздер. Аллаға шүкір, көптің тілеуі қабыл болып, бала келініміз бүгінде ана келін болып, мінекей, әулеттің ұйытқысы болып, ата енеге қызмет жасап, немере